Bol, bol tutturuldu. Assalamu alaikum, kaderli halayık. Özlerimiz biletindey Almatı'da 6 günden beri siyasi akciya açtık. Jarıyalagan azamattardın iş-hareketi jalgasıp jatır. Onun bastı talaptarı en aldımen siyasi tutkundarga bostandık. Екінші, Есіл аудандық сотының заңсыз шешімі жойылсын. Үшінші, саяси қуғын сүргіндер тоқтатылсын. Төртінші, саяси мазмұндағы сот процестері тоқтатылсын. Сосын енді оның арасында осы акция кезінде орын алған уақиға Қытай мәселесіне байланысты Қытайдағы қазақтардың Bostandığın talep etken, solardın tağdırın ayıkında peru talep etken analar, əjeller dege boladı. Solardın aksiyası kezinde sonu ündastırıcı azamat Baybolat Kümbolat'tı polisiya zansız ustap kama oğalganı soğan baylanıstı her türlü havaset çıktı. Oğan elge Түрмеде сен дулат сияқты өлесің әл деген сияқты әңгімелер айтып деген. Содан азаматтар шығып, өздерінің наразылығын білдіріп, толқу болды ғой енді. Соның бір жақсы жері, бір нәтижесі де бар, жоқ емес. Байболаттың мерзімін қысқартып, және де оның әлгі қамаудағы жағдайы қазір бір қалыпты деген адвокаттың сөзін көріп естідік. Шынғуат дейтін адвокат, өздеріңіз білетін Байжан. Сол хабарлады, қазір енді бір қалыпты бай болатын жағдай болай тұрсталды. Сондықтан осындай акциялар, ол әрине өзінің нәтижесін ол қанша бермейді дегенде береді. Ал енді бұл жерде айтып кететін, қазір осы Алматыдағы акция Оралда, Шымкентте және Астанада қолдау тауып жалғасып жатыр. Мен өзім осы қазір ғана кеше ғана осы неден Шымкенттен келдім. Сонда азаматтар кеше бастады. Соның несінде болдым. Бастауымда. Демек, бұл тек Алматы емес, қосымша кейбір облыстарда қазір қолдау тауып жатыр. Ендігі ең керегі сол осы акцияның Басқа да облыстарға Қазақстанның тарап, ожақта да азаматтардың шығып, осы талаппенен өздерін көрсетіп, осындай акцияны жалғастыруы. Сол кезде ол қазіргіден де көрі жақсы нәтиже береді. Неғұрлым ауқымы кең болса бұндай акциялардың, соғұрлым нәтижесі де қомақты болады. Осыны ескеру керек. Сол себептен Қазақстан түкпір-түкпіріндегі күресте жүрген азаматтар осы ашаршылыққа қолдау көрсетіп шықса басқа облыстарда өте жақсы болар еді. Өйткені егер тек тар шеңберде ғана қалып қоятын болса, мәселен Еуропарламент болсын, ақштың мемлекеттік департаменті болсын, басқа да қазір соңғы кездері Қазақстанға көз тігіп бұндағы Адам құқығының жағдайын бағдарлап отырған, соған қатысты кейбір шешімдер шығарып жатқан ұйымдар, халықаралық ұйымдар, одан әрі сол өздерінің шараларын күшейтуге мүмкіндік береді оларға. Неғұрлым акциялар күшті болса, кең болса, жариялы болса, сонда олар Қазақстанда мінекей адам құқығын қорғау мәселесі өте қиын жағдайда адам құқықтары бұзылып жатыр деп, соған сәйкес әртүрлі осы шаралар қолданады. Әйтпесе, тек Қазақстанның өз ішінде бұл жағдайды біздің шешіп алуымыз өте қиын. Сол себептен де біз халықаралық ұйымдарға әркез сондай үміт артамыз. Осы жағдай енді әркез азаматтардың қайталап айтам қаперінде болса, біздің осы қозғалысымыз әрі қарай жалғасын тауып жатса, керегі сол. Енді әрине бұл жерде айтпай кетуге болмайтын нәрсе, бұндай акциялардың билікке ұнамайтыны белгілі. Ол неге ұнасын? Өйткені өзіне қарсы олардың
zansızlıkların, kogun sürgün, zobalan, zorlukların eşkerliğin akciye onlarla anamaytına aykın. Son sebepten boldırma uğa tırsadı bunlardı. Sol ışın osu aştıkka otırgan azamattarının arasında öz adamların jiberip, ırtkısı alıp, arandatu ışın de hareketleri sonunda. Sondaydan sak bolu gerek. Öte sak bolu gerek. Katsatın adamların barlığın mukiyat tekserip degendey, ol da artık olmaydı. Ауыз бірлікпенен, татулықпен өткізетін болса, өте дұрыс болады. Сосын енді билік одан да басқа әрекеттер жасауы мүмкін. Мәселен, осы жерде отырған аштыққа қатысушыларға дәрігерлер келу керек. Міндетті түрде, міндетті түрде, заң бойынша солай болу керек. Оларға жүктелген осындай акциялар болған кезде келіп, күн сайын тексеріп, қан қысымын өлшеп, салмағын өлшеп дегендей, басқа жақтарынан оны тыңдап, әлгі керек болса, дәрігерлік көмек көрсетіп, олардың міндеті. Ал енді бұнда ол жоқ екен. Жоқ. Соның өзінен көрініп тұр. Жаңа мен айтқан, бұл аштықтың, биліктің көзіне қадалған шөңге сияқты жағдай екен. Оларға ұнамайтыны, оны болдырмауға, сосын назардан тыс қалдыруға тырысатыны. Әйтпесе, дәрігерлердің ол өзі Гиппократ антын берген адамдар ғой. Олар келіп осы жерде өз міндеттерін атқару керек, сол жоқ. Осының барлығы көрсетіп отыр. Бұл енді оңайлықпен болмайды. Вот, әрине, кедергілер әртүрлі сондай жағдайлар көрініп отыр. Соған қарамай енді әрине жалғастыру керек. Ал оның нәтижесі қалай болады? Қаншалықты жылдам болады? Қаншалықты ол баяу болады? Ол енді әртүрлі жағдайға байланысты. Кейде акциялардың өзінің нәтижесін тез беріп ататын жағдайға орай әйтпесе созылып кететін болады. Қалай болғанда да бірақ бәрібір ол өзі бүгінгі қажеттіліктен туған ол шаралар. Халық тарапынан, халықтың азаматтары тарапынан. Өйткені өйтпесе болмайтын жағдайға биліктің өзі әкеліп қойды. Егер бұл қудалаулар, адам құқықтарын бұзу, қамау, соттау болмаса, мұндай акциялардың қажеті де болмас еді. Демек сол тұрғыда әрине бұған тек қана билік кінәлі. Басқа ешкім кінәлі емес. Сол кінәсін сезіп білген билік, анау қазақта сөз бар ғой, кәкетіп қойған мысық кәкісін жасырады деген. Сол сияқты бұларда өздерін сол кәкісін жасырып көрсетпеу үшін тырысады. А біз оны керісінше көрсетуіміз керек. Міне биліктің кәкісі. Иә. Вот сол кезде халықаралық деңгейде олар соны көргеннен кейін әлгіндей әрекетке сәйкес өздерінің шараларын қолданады. Ол біздің пайдамызға. Міне осыған жетсек, оның ар жағында жаңағыдай мен бекер айтып отқан жоқпын. Осы аштық қолдау мәселесі кеңірек Қазақстан бойынша жайылып, ауқымды әрекетке ұласса, ақыр аяғында ең біздің негізгі басты міндетіміз, алға қойған мақсатымыз ол мынау халыққа қарсы диктаторлық құдайдан безген қарақшы ұры биліктен құтылу мәселесі ғой. Режимнен құтылу мәселесі. Міне соған тезірек жетеміз. Егер осындай акциялар әрмен қарай дамып кетсе, әрмен жалғасып күшейіп кетсе, ақыр аяғында бүкіл халықтық қозғалысқа айналса, сол кезде біз өзіміздің басты мақсатымызға жетеміз. Сол негізде, сол жолменен біз Қазақстанның шын мәніндегі тәуелсіз демократиялық болашағын қамтамасыз етуге қол жеткіземіз. Атап айтқанда, оның ішінде енді өздеріңіз білесіз, қыдыты, оның серкесі Мұхтар Әбіләзов халықтың алдына, қозғалыстың алдына қойып отырған мақсат Қазақстанда парламенттік республика құру мәселесі. Соған жету біздің мақсатымыз. Соған жеткеннен кейін, Құдай қаласа, Қазақстанда саяси қуғын сүргінде тоқтайды, экономикалық жағдайда халыққа келеді, дамиды, әлеуметтік жағдайда халықтың, жалпы елдің, мемлекеттің рухани дамуы орын алады. Мәдениетті түрде басқа жақ, барлығы да өз қалпына келеді. Демек, сол арқылы Қазақстан дамудың даңғыл жолына шыққан. Онсыз болмайды. Сол себептен осыған ұмтылу Қазақстанның кез келген саналы азаматының өзінің жеке міндеті ретінде түсінікті жағдайға келу керек. Азаматтар осыған ұмтылу керек, және соны жасау керек.
Al endi osuğan oray endi Allah Tağala osu açtık aksiyasına, başka da sonday narazılık aksiyalarına halktın köbürek katışuğuna sätin bersin. Amin. Halktın tezirek öz koktarın özü korgap sol arkalı Kazakstan'nın alğa qaray jırjıp bolaşaqqa qaray bet aluğuna yol açılsın. Amin. Amin. Yeah. Allah Tağala barşanızğa osınday aksiyalardın neticesinde eşkanday ilginde ağırlısılıkta bolmay aman esen bolularınızğa buyursun. Amin. Ötkeni birinci baylık den sağlık dep qazaq beker aytpaydı qoy. Qayqaysımızğa da den sağlık kerek. Sosın endi sol arkalı aman esen özümüzdün ülken jeñisimizge jeteyik. Allah razı olsun. Amin. Right from that.